Бешімбаевтың анасы тағы бір заңгердің үстінен арыз түсірді. Анна Чернова әлеуметтік желіде өзіне қатысты шағым түскен мәлімдеді. Оның сөзінше, арызды Бешімбаевтың анасы түсіргенімен, мұның артында басқа біреу тұр. Менің үстімнен жаңа шағым түсті. Арызда менің екі заңгер әріптесім бар. Бұл жолы жазбаларын Бешімбаевтың қорғаушыларына ауыр тиген болу керек. Анасы жазған, алайда баған басқа біреу ренжігендей көрініп тұр. Ол процессуалдық әлсіздігін сезетін адам болса керек. Мен өз жазбаларыммен жақсы адвокаттың кәсіби қабілетіне тосқауыл бола алмаймын және ешқандай әсер ете алмаймын. Халық ақмақ емес қой. Бәрін өздері көріп отыр. Жұрттың бәрі алдымен олардың Ерғалиева мен масқара сұхбатын көрді. Енді оны істің нақты жағдайларымен салыстырып отыр. Оларды сол жерде тілінен тартқан жоқпыз ғой, дұрыс па? Енді процестің бәрін тікелей эфирден көріп отырмыз деп жазды Анна Чернова әлеуметтік желіде. Заңгер адвокат емес екен де мәлімдеді. Мен адвокат емеспін және қалалық адвокаттар алқасында да мүше емеспін, сондықтан меніңше олардың ақмақтықтары үшін бізді кінәлаудың жөні жоқ, дейді ол. Айта кетсек, бұған дейін адвокат Жохар Өтебековте Қуандық Бешімбаевтың анасы Альмира Нұрлыбекова өзінің үстінен Қазақстанның адвокаттар алқасына шағым түсірген мәлімдеді. Бешімбаевтың анасы менің үстімнен арыз жазды. Ол адвокаттарының сұрақтарына сын айтқаныма шағымданған. Ал шын мәнінде оларды бүкіл ел сынап жатыр. Олар жақсылық пен зұлымдықтан асып түседі. Заң мен моральдан алшақ. Бірақ Бешімбаевтар менен ғана кінә тауыпты. Бешімбаевтың анасы менің әлеуметтік желідегі жазбаларыма пікір жазушыларды бақыламайтынымды айтқан. Содан кейін Бешімбаевтар менің үстімнен жазған негізгі шағымға көшейін. Мен судьяның әрекетін сынаған екенмін. Бешімбаевтар судья Құлбаеваны неге сонша қорғап отыр? Олар оған неге сонша жабысып алған, деп жазды Жохар Өтебеков. Адвокат сот отырысында қорғаушы тарап қаза тапқан салтанаттың жәбірленуші ағасына қандай сұрақтар қойғанын еске алды. Бірінші сұрақ. Сіз қарындасыңыздың миында тесік бар екенін көрдіңіз бе? Және оның көзі ағып кеткен бе? 2. Ер адамдармен қарым-қатынаста салтанат басым болды ма? 3. Сіз неге салтанаттың басынан теуіп, жұдырықпен ұрмадыңыз? Бешімбаевтың анасының жазуынша, Өтебеков жариялаған жазбаларда айыпталушының отбасын, адвокаттарын сынға алған. Бұл адвокаттың жазбалары біздің адвокаттарымызға, отбасымызға өшпенділік, қарғыс және қорлау тудырды. Сондай-ақ, ол судьяның әрекетін сынға алып, оны менің баламның қорғаушыларына қарсы бағыттауға тырысты. Соттан жанама түрде айыптауды талап етті. Осы адвокатқа тәртіптік шара қолдануды сұраймын, деп шағым түсірген Альмира Нұрлыбекова. Айта кетсек, Бешімбаевтың соты ашық түрде өтіп жатыр. Сот процесін көпшілік тікелей эфирде көріп отыр. Ал қазақстандықтар әлеуметтік желілерде азап пен қаза тапқан Салтанат Нүкенованың отбасын қолдауға арналған акциялар мен флешмобтар өткізіп, петициялар жазып жатыр. Құрметті көрермендер, сіздер не дейсіздер? Пікірлеріңізді күтеміз.